Kardeş, kımbatlı konuklar, kadir mende ağayınlar, buyurmazlar. Mana bugün sizlerden katılımlarınız ben Nurlu Ajeler ansambылы үлкен жетістікке жетіп тұр. Соның қуанышына сәйкес қадірлі қонақтарды өздеріңізді шақырып сол алған атағының тұсауын кесейін деп отырмыз. Сондықтан да сөз кезегі Алматы қалалық мәдениет басқармасына келіп отырған Абайды шақырсақ және де бейбітшілігі халықаралық қазақ туристік бірлестігінің президенті Біріккен ұлттар ұйымының адам құқығын қорғау жөніндегі генерал майоры осы ансамбльдің жанашыры Әбет Алдабергенов шақырса. Сәлеметсіздер, шынаған сау. Қуаныштымын. Сіздерді де біздерге отырған үшін сондықтан бұйрықта оқуға рұқсат етіңіздер. Көркем өнерпаздар ұжымдарына халықты атағы беру туралы. Көркем өнерпаздар ұжымдарына халықтың атағын беру қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат министрінің 2007 жылғы 28 наурыздағы нөмірі 93 бұйрығына сәйкес бұйырамын. Бейбітшілік әлемі халықаралық қазақ творчествалық бірлестігінің Нұрлы Әжелер ансамбліне Алматы қаласының халықтық көркем өнерпаздар ұжымы атағы берілсін. Негіздеме Алматы қаласының халықтық көркем өнерпаздар ұжымы атағы беру жөніндегі комиссия отырысының 2022 жылғы 23 мамырдағы нөмір 2 хаттамасы. Алматы қаласы мәдениет басқарма басшысының орынбасары Наиля Мулюкова. Бұл ел сол жақтың деп, жалғасып келе жатыр.
Міне қазақ халқы жаңа тәуелсіздік алды. Қазақ халқы деген осындай ананы сыйлайтын, ананы мәңгілік деп санайтын ұлы халықтардың бірі. Олардың жерлерде басында жүрген осы әжелер соғы. Біз сендерді жақсы көреміз. Біз сендерді сүйеміз. Қадірлейміз. Құрметтейміз. Өмір деген осы екен. Өмір деген сапқан атпен бірдей. Жақсылығы көрген түстен бірдей деп біреу айтқан екен. Түс емес. Барлықтарыңның түректерің таза. Елге деген жаңағы отбасына деген халыққа деген жақсы қасиеттеріңді әлі де жоғалтпай осындай әрекеңнің арманында мына ұлымыздың арманында тағы да бір енді осындай жақсы көрсеткіштерге жеткендерге мен қуанышпен қараймын. Наурызбай әуекелі жаңа ауданның бірі, оны жақсы білесіңдер. Сол басталғанда сендер де еңбек еттіңдер, бірге өлең айттыңдар, тойладыңдар. Алға жәнеті елдің бастамасы болып алда жүрдіңдер. Бірақ соңғы кезде мына сәуленің ауруына байланысты, өмірден өткеніне байланысты сіздер және біраз бастажонменен бастажпенен енді дүкен әкесіңдер. Бірақ жоғалған жоқсыңдар, барсыңдар. Сендердің барлығың бізге қуат береді. Енді Наурызбай елі әр уақытта құрметтейді. Мына әрекеңімен басынан бастап білемін. Кемен еңбегін генерал қойған ануа ұлы үлкен ұйымның Қазақстан Орта Азиядағы үлкен өкілі болған елге деген қамқорлығы, елге деген жақсылығы ол кісіні ала қалдай биік. Міне әрекеңнің несімен ықпалыменен тағы да жиналған екенсіңдер, жаңа денсаулықтарың жақсы болсын, құтты болсын. Біз енді сені сендерді сендерді сенмен бәріңдерің жақсыңдар. Біреу келін, біреу құрдас жоқ, бәрі жақсымын. Осының жақсы мұғалім менің қолымда мұғалім болып істеген ана қызда бәрі сол сөптенде сендер ана ретінде мен ерекше бағалаймын. Сендердің жақсылықтарыңды білемін, өмірдегі орындарыңды білемін, тәрбиелік мәні бар істеріңді жақсы білемін. Осының өзі мәңгілік болсын. Біздің Наурызбай ауданында үлкен бір акция ұйымдастырып ана жүрегі не деп жазғанбыз? Орынбайша мәңгілік деп жазғанбыз. Соның бірінші суреті жаңағы сәуленің суреті тұр. Міне ел аман болсын, жұрт тыныш болсын. Мынау келе жатқан қазақтың жаңа қазақстан деген жалпы қазақстан бұл күн сайын жаңарып келе жатыр, күн сайын жоғарылып келе жатыр.